Шымкентте пропан газының тапшылығы тіркелді. Салдарынан бірнеше күннен бері көліктері көгілдір отынмен жүретін жүргізушілер сұйық отын таппай сенделіп жүр. Газ құю стансаларында ұзын-сонар кезек. Көп жерде газ жоқ. Табылған жағдайда да тек талонмен беріледі. Бағада шарықтап тұр. Бүгінде Шымкентте көліктері сұйық отынмен жүретін жүргізушілер шаһарды шарлап жүр. Себебі көп бекетте газ жоқ, тек ірі жанармай құю бекеттерінде ғана бар. Бірақ оның өзі тек белгіленген мөлшермен талон арқылы ғана босатылып жатыр. Білмейміз енді, бәріміз газға отырғызып қойды ғой. Бензин қымбат, күнделікті мына газбенен ғана жүріп жатқанымыз, білмеймін қалай күн көретініз. Тапшылықтың кесірінен соңғы 3-4 күнде көлікке құятын көгілдір отын құны 20-30% қымбаттаған. Мәселен, бұрындары пропанның литрі 60-65 теңгеден саудаланған болса, қазір оның құны 90-95 теңге. Оның өзі өлшеулі. Мың теңге құямыз, қай жеріміз жетеді мысалы? Қаланы бір айналып көрсек, пробканы көріп тұрады. Барлық заправкалары жоқ негізі. Ашығына келгенде көбісі газель үлкен не жолға шығатын нәрселер мысалы газбен жүреді. Бензин болса ұшып тұр. Талонмен құйып жатыр. Халыққа жетсін деп 1000 теңгеден лимитпен жіберіп жатыр. Шымкенттіктердің көгілдір отынға деген айлық қажеттілігі орташа есеппен 6000 тонна. Оның 60% осындағы зауытта өндірілетін. Зауыт өткен аптадан бері жоспарлы жөндеу жұмыстарына тоқтатылған. Шымкенттегі зауытымыз жоспарлы тұрға ремонтқа тұрды. Жөндеу жұмыстарынан соның арқасында оның дайындықтар болмады. Жаңа жер қан әрине бір ай 40 күн тұрған кезде ол жерде жаңа газ шықпайды ғой. Ол алған мысалы айтайын мысалы 10 тонна алған газын ол есептемей қалды ол. Бітеді. Жағдайдың қашан толық реттелетіні әзірге белгісіз, сондықтан жүргізушілердің бұл қиындыққа төзуден басқа амалы жоқ. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен Бизнес арнасы, Шымкент.